Kağızda var, jumıs ornında jok. Osılay degen majlis deputattarı künü keşe jumıspen kamtuu bağdarlamasındağı olkuluktardı jayıp saldı. Premier-ministerge savol joldagan olar, salık pen zeynetaka audarımdarını jalpı hükümettik dengeyde baklau kerek dep otur. Елде 200 мыңнан аса адам жұмыссыз. Бұл арнайы орталықтарға тіркелгендердің саны. Өзге зерттеулерге сәйкес олар 500 мыңға жуықтайды. 450 мыңнан астам жұмыссыз бар дегенде, бұл жаңағыдай статистикалық, математикалық әдістермен есептеулер арқылы анықталатын мәліметтер. Мәлімет әртүрлі болғанымен мәселе бір. Санды қысқарту қажет. Былтыр еңбек бағдарламасына 131 миллиард теңге бөлінді. Карантиндік шектеулер кезінде 50 миллиард теңге қосымша қаралды. Нәтижесінде 437 мың адам жұмысқа кіріп, оның 320 мыңға жуығы тұрақты орналасты. Тағы жұмыспен қамтудың жол картасы аясында 239 мың тұрғын екі қолға бір күрек тапты. Бірақ тексерістен тек қағаз жүзінде тер төгіп жүргендер анықталған. Азаматтарды қағаз жүзінде ғана жұмысқа орналастыру белең алып отыр. Бірыңғай ақпараттық жүйеге бір адам туралы мәлімет қайта-қайта енгізіледі. Дәл осындай 15 мың жағдай тіркелген. Жұмысқа орналасты деген адамдардың үштен бірі зейнетақы қорына қаржы аудармаған болып шықты. Мәселенің мәнісін түсіндіруді мәжіліс депутаты үкімет басшысынан сұрады. Сала министрлігі тұрғындарды жұмысқа қағаз жүзінде есеп үшін орналастырған, немесе бұл көлеңкелі экономика. Мұның арты салыққа және әлеуметтік төлем мен зейнетақыға кері әсер етеді. Аталған 15 мыңдай адамның жұмысқа орналасқаны анық дейді министрлік өкілі. Тек бір жобаны аяқтап, екіншісіне ауысқанда ақпараттық жүйеде мәліметтері сақталып қалған. Бар кілтипан осы. Дегенмен жүйені жетілдіру көзделіп отыр. Жұмыспен қамту жол картасы бойынша жұмысқа орналастырғанға мониторинг жүргізетін ақпараттық жүйені салық органдарының ақпараттық жүйелерімен интеграциялау бойынша жұмыстар жүргізілуде. Салық төлемдерінің түсуі түспеуі бойынша тексерістер жүргізу арқылы ақпараттың дұрыстығын тексеруге мүмкіндік беретін болады. Жұмыс берушілер мен бағдарлама қатысушылары арасындағы салық түсімі мен зейнетақы аударымы жалпы үкіметтік бақылау жүйесіне алынуы тиіс. Депутаттардың ұсынысы осы. Жүйе заңсыз жұмыспен қамту және жалған деректерді автоматты түрде анықтау шарт.